Сіздермен бірге мен, мистер Тони және Али. Біз сіздермен бірге Rodeo Stampede деген ойын ойнайтын боламыз. Және де жарыс. Иә, жарыс. Кім екен. ұтады, мистер Тони или Али? Біз бастаймыз енді. Қазір мен бастайын деп отырмын. Иә, мистер Тони. Мистер Тони бастайды. Кетті ол. Қазір Мен страуспен деген- келатыр. Мен ойнай алмай ұтылып қалып жатсам, себептерім болады. Менің соткам лагать етеді, соған үйреніп қалғанмын мен. Бұның соткасы вообще лагать етпейді. Қиындау болады енді маған ұту. Иә, ол менің соткам ойнады, жетіге жаққа жетті ғой. Мың Иә, мыңға, мыңға. 1500 метрге вообще жете алмадым мен. И егер де шумдар шығып жатса, кешірім сұраймын, себебі қазір мен інім қасымда. Ух ты, ух ты, бірінен бірін секіріп жүрмін ғой. Тарзан болып па? Так, міне, 1500 жеттім. Йой, болды, жете алмаймын. Позор, қазір ұтылып қалсам да. Қазір новинка ашсам, вообще круто болады. 5-ке дейін ойнаймыз қазір. Так, айтайын, мынада болады. Бля, қашан мынау Мен неше? 8, 2100, ровно 2100. Прикиньте, енді Али айтып қояйын, Али шығады енді. Иә, бұл екі, не, пока бірінші тур. Бес, не, кім бірінші 3 балл жинайды, сол ұтады. Иә. 3 балл дегенде қалай? Бес рет ойнаймыз. Иә, ол 5 рет, мен 5 рет. Например, қараңыздар, қазір мен ойнадым, и қазір ол ойнайды. Қазір ол Потом ойнап ол жатыр. ойнайды. Сосын кім ұтады, сол екеуміз ойнағанбыз. Короче, сол бірінші турды ұтады. Сосын 5 тур солай жалғасады. Енді Ё-моё, бостан босқа секірдім. Жаман қайғылы болды. Енді кеттік. Мен бастаймын. Мен ұттым. Енді кеттік, бастайық. Мистер Тони ойнайды енді. Мистер Тони көрсетеді қалай ойнау керек. Ух ты, Йо. ойладым. Природа спас. Ух. Ай, ё, ауырып отырмын ғой. Е, Ай, айтпақшы, мен ауырып отырмын. Али, мистер Тони емес. Е. Біз қазір осы видеоны түсіреміз. Оны жібермей тұрып еще Майнкрафт, PvP, Puppet, Soccer түсіреміз. 1050, маған не деген возможность. Ойбай, Міне, ютуб ойнап қойды, кешірім сұраймын. Андай, короче, нелер шығып кетті. Андай ондай болып кетті. Мен 1056 ма, сондай жеттім. 1050. Иә, 1050. Так, енді қазір Алидің несі көрейік. Али мынау ойнап жатқан қазір. Мен емес, мистер Тони. Али, иә. Мен 1050 жеткізген сияқтымын. Сен де емес, 1056 сияқты, бірақ білмей тұрмын. Я, короче, 1050 дей салайын енді. И бұл жолы Али ұтты десем болады. Иә, Али ұтты. Первый жеңісі деймін да бүгінгі турда. Енді көреміз әлі. Шаң қаптырып кетпесем ба сені қазір. Ойбай. Сен бұны ойламайсың. Сен ұттың ғой уже. Алдағын айт сен. Сен айтамын, алдағын айт. Мә, Былай 1800-ге жеткен не керек? Қазір жете алмай қалсаң. 805 метр озып кеттім мен. Кеттік ал. Бастаймыз. Мен мистер Тони ойнап отырмын. Мистер Тони. Тони ойнады, мистер Тони. Али ойнап отыр. Ё-моё. Али. Не деген удачник бұл деген. Құлап бартқанда. Кім еді анау, Гриш па? Гриф. Гриф. Мен көп ойнамаймын, тек бүгін ғана тек қолыма Мен түсті. айтқасын ғана ойнадым. 1093, не деген, не деген. Маған қандай шанс беріп тұр ол ше, ұтылып қалды ол. Жоқ, мен енді күтті інім ғой деп тұрмын да ше. Аяп тұрғанда Иә, кейін аяп ұтылып тұрған. қалған сосын. Хотя мен аяп ұтылдым. Былай құрсын, ұтсыншы дедім осы. Хотя бы екеуін ұтсын, алдағы. Екеуін көрсетсем ғой дедім. Үшеуінде. Ой, бесеу ғой. Бес рет түсірмейміз. Екі, екі, екі тең бола ма, не сонда? Қара, міне. Үшеуін демейсің. Сен уже мынаны ұтсаң, екеуін ұттың да. Иә. И ұттың уже. Екеуін ұттың. Мен біреуін ұттым. Енді екеу түсірмейміз. А, 2 тур қалды. Қазір енді Али ойнап отыр. Білетін шығарсыздар айтпақшы. Ұттым да мен уже. Иә, ұттың. Беріле сал, құрсын, не істейсің. Кім, мүмкін, новинка шығып қалармын. Ақша нормально. Ютуб видео түсіріп жатқан уақытында новинка шықсаң, қандай бақытты. Бұны не істейсің жеткізіп? Ё-моё. Оның ең бірінші рекордынан астым. 2100 болды. Одан кейін қазір сөйлемей тұрсам, мен, себебі сөйлесем, қазір дұрыс ойнамай қаламын. Сондай әдетім бар. Әдеті бар, оның. Әдеті бар, әдеті бар, әдеті бар, жаман бала. Кетеді. Әдет аурудан жаман десейші. Так, короче, біз түнде сөйлеп отырмық. Мә. Мә, қандай момент, достар, міне, өздеріңіз көріп отырсыздар, 518. Мен 3 балл жинасам, бітті. Дальше бірақ не қалады? Не? Короче, ұттым, осыдан кейін болды, дальше. Бірақ сенсация болды, мен ұтылып қалсам. Позор болды. Айттым ғой, мен сөйлеп отырмын. Енді келесіде осындай тағы турлар шығады. Және де влог түсіру біздің немізде бар, қалай айтсам. Планымызда. Иә. И челлендж түсіру. Асып кетті. Короче, асып кеттің сен, болды, істей салшы. Видео ұзақ болып кетеді. Мүмкін, новинка шығып қалармын. Ол 2000-ға жеткен қайда? 1000-ға енді жетіп жатсың. Страус таба алмай келе жатырмын ғой, жүгіреді. Бұл жерде опасный. Сондықтан мына жерде А, екі лақтырды. Бай бай деді. Бай бай. 1400. Енді міне, бай бай деген демекші, бізде қоштасатын уақыт келді. Бұл турда Али жеңді. Мен, мен, мен. Али жеңді. Короче, сіздер неожиданно жеңді, короче. Неожиданно. Сенсация болып қалды. Иә, сенсация. Ойламаған уақытта ұтылып қалды ол 591 метр. Мадан бері 3000-ға жеткізіп. 591 емес. 500 бірдемеше ұтылып Бес қалды. жүз он сегіз. Иә. Сонымен, сіздермен бірге болған мен, мистер Тони және Али. Бай бай.